Made in Kazakhstan бағдарламасының кейіпкерлері әлемнің әр бұрышынан қазақ жеріне келіп қоныстанған шетелдік мамандар мен волонтерлер. Олар бізбен қатар еңбек етіп, ел экономикасының дамуына үлес қосып, қоғам өміріне етене араласып жүрген жандар. Біздің шығармашылық топ күні бойы түсірілім жүргізіп, шетел азаматтарының тыныс тіршілігімен таныстырады. Қайырлы таң. Менің есімім Бенуа. Қазақстанға Франциядан келдім. Бүгін сіздерге Астанада немен айналысатынымды көрсетем. So now we're going to get out of my block. Бүгін күн суық. Ауа температурасы минус 2 градусты көрсетіп тұр. Далада қар жатыр. Бас киімімді киіп алайын. Сіздерге Астананың көбі біле бермейтін жерлерін көрсетем. Кеттік. Бенуа Берт Францияның оңтүстік батысында, Испания шекарасына жақын жерде орналасқан қалашықта туып өскен. Астанада тұрып жатқанына 5 жыл боп қалды. Осы уақыт ішінде Бенуа елорданың тыныс тіршілігіне үйреніп қалғанын айтады. So, I used to have a lot of... 2020 жылы карантин кезінде мына жерде жиі серуендейтін едім. Бұл ірі шаһардың ортасындағы шағын ауылға ұқсайды. Бұл Заречный ауданы. Мұнда үй аз қалған, бірнеше саяжай ғана бар. Алдымыздағы көше кезінде ауылдың орталық көшесі болатын. Ал қазір мұнда құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Сондықтан жұмысшылар бұл жерге көлігін қалдырып, құрылыс алаңына барады. Жол жөнекей бірнеше саяжай бар. Екі жыл бұрын мен жақын маңдағы мектепте жұмыс істеген. Сол кезде мына көшемен жүретінмін. Жазда не көктемде бұл жерде серуендеген ұнайтын. Қазір көше тарылып барады. Дегенмен Астана секілді әрі қалада мұндай ауданның болғаны дұрыс деп ойлаймын. Елорда жылдан жылға көркейіп келеді. Бір жағынан мына контейнерлер тұрса, екінші жағынан әдемі үйлерді көруге болады. Мына үйді көріп тұрсыздар ма? Ол ондаған жылдар бұрын тұрғызылған. Ағаштан салынған. Мұндай құрылыстар Астанада сирек кездеседі. Кейбір ғимаратты салу кезінде тың идеялар қолданылса керек. Ұзақ жылдардың ішінде бұл ауыл тұрғын алабына айналды. Енді тағы бірнеше жылдан кейін мұндағы жекеменшік үйлер бұзылып, бұл жердің қала орталығына айналып шыға келуі әбден мүмкін. Ауылдан қалаға кіріп келеміз. Кезінде мен бұл ауданда сабақ бергем. Негізі мен қаланың түрлі аудандарында жұмыс істегем. During my career as a teacher, I gave a lot of lessons in different parts of the city. Currently, I'm working. Мен бейбітшілік және келісім сарайының жанында орналасқан мектепте ағылшын тілінен сабақ берем. Қазір сонда Сирил есімді әріптесіммен кездесуім керек. Ол да Франциядан келген. Екеуміз бірге кофе ішеміз. Қазір қар жауып тұр, сондықтан балалардың далада ойнағысы келетін шығар.
Меніңше, қазір қара атсып, не аққала соғатын кез. Маған Астананың қысы қатты ұнайды. Айнала аппақ қар. Менің туған жерімде ондай жоқ. Францияда қыста ары кетсе 3-4 күн ғана қар жауады. Ал Астанада 4-5 ай бойы далада қар жатады. Of white snow everywhere. Сәлем, Сириал. Қалғалай. Жақсы өзің? Бәрі жақсы. Кофе ішеміз бе? Әрине. Бұл менің әріптесім Сириал. Ол да Франциядан келген. Астанада француз тіліне сабақ береді. Саламатсыз ба? Маған американо бар ма? Бар. Kazakhstan people like to drink. Байқағаным, қазақстандықтар ыстық шай мен кофені ұнатады. A little volcano between my finger. Алғашында Бенуа Астанаға келгенде жеке сабақ беретін. Бірнеше айдан кейін лицейге жұмысқа тұрды. So now we're arriving. Сонымен мен сабақ беретін сыныпқа да келіп қалдық. Мұнда 4-ші сынып оқушылары оқиды. Кіріңіздер. Балалар әлі келмеді. Қазір олар асханада таңға шығып жатыр. Сондықтан сабаққа дайындалып алсақ болады. So we're just going to wait for them and prepare the lesson. Okay. This is a first class of the day. Бұл біздің алғашқы сабағымыз. Сіздерге 4-ші сынып оқушыларын таныстырайын. Балалар, камераға қарап сәлем деңдер. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіңдер ме? Қайырлы таң, мұғалім. Сәлеметсіз бе? Қалғалай. Жақсы, рахмет. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы, балалар, отырыңыздар. Мынаны дәптерлеріңе жазып алыңдар. Дәптер қайда? Дайын ба? Иә, жақсы. Керемет жұмыс. Сонымен үзіліс уақыты болды. Асханаға көтерілейік. Ол жерден Қазірет Сұлтан мешіті, Қазақ елі монументі мен Бейбітшілік және Келісім сарайы көрінеді. Осы жерде жұмыс деген не үшін ұнайтынын енді түсінген боларсыздар. Бұл жерден қаланың жаңа ауданын тамашалауға болады. Жақын маңда ескерткіш көп. Сонымен қоса мұнда Бейбітшілік және Келісім сарайы орналасқан. I've always been fascinated by Астана туралы көбірек мәліметсіз дегенімде, Бәйтеректің суретін көргенім есімде. Оның сәулеті таңғалдырады. Мынау күзгі Астананың суреті. This is one of the things that I like the most about Astana is Астананың аспаны ерекше. Бұл жерде күннің шығуы мен батуы әдемі көріністердің бірі. Қалада көрікті жер көп. Мен жұбайыммен бірге саябаққа барғанды ұнатам. Қазір түскі үзіліс уақыты. Осында кезде кейде әріптесім Сирилмен бірге тысқа шығып қайтамыз. Бүгін біз шауырма жеуге барамыз. Шауырма.
Шаварма. Бұл жергілікті фастфудтың бір түрі. Түскі үзіліс ұзаққа созылмайды. Сондықтан тезірек түстеніп қайтуымыз керек. I love it, Benoit, but I'm a bit... Саған серуен деген ұнайма? Ұнайт, Бенуа. Бірақ бүгін жер тайғақ екен, сондықтан абайлап жүрек. Құлап қалмайық. Көп рахмет. Bon appétit. As bonsoir, Benoît. As bonsoir. Enjoy your meal. Rahmet. De rien. I was having lunch in the canteen. Бір күні мен асханада тамақ ішіп отырғам. Әріптесім келіп, сізді тағы бір французбен таныстырам деді. Сол уақыттан бері міне, көріп тұрғандарыңыздай, бірге кофе ішеміз, бірге түстенеміз. Бенуа жақсы жігіт қой. Now my second lesson is going to start. Қазір менің екінші сабағым басталады. Бізді екінші сынып оқушылары күтіп отыр. Сәлеметсіңдер ме? Қайырлы күн. Қалдарың қалай? Жақсы. Бұл не? Бізде Бәйтерек монументі бар. Бұл Астанадағы ірі ескерткіштердің бірі. Ал мынау хан шатыр. Бұл ұл ма әлде қыз ба? Ұл ғой. Ол не дейді? Астана менің туған қалам дейді. Сіздерге Астанаға қалай көшіп келгенімді айтып берейін. Ол кезде жасым небәрі 17 деді. Мен бірнеше тілде сөйлейтінмін. I love the learning languages. I still love learning languages, by the way. And one day I stumbled upon this. Шет тілдерін оқып үйренгенді ұнатамын. Сөйтіп бір күні Қазақстан туралы мәліметті көріп қалдым. Маған Қазақстанның туы бірден ұнады. Меніңше, ол әлемдегі ең әдемі жалаудың бірі. Сөйтіп мен өз бетімше қазақ тілін оқып үйрене бастадым. Интернетте Қазақстаннан достар тауып алдым. Осында келу менің арманым айналды. Күндердің күнінде Қазақстанға келетінімді білдім. Алдымен Алматыға аялдадым. Қаламаған қатты ұнады. Тауларын айтсаңызшы. Менің туған жерімнің тауларына ұқсайды. Онда бір аптадай болдым да Астанаға ұшып кеттім. And then I moved to Astana. I took a flight to Astana and I was amazed by the city. Мен Экспо 2017 халықаралық көрмесіне барып, дәл сол күні Давид Гетта-ның концертіне де үлгердім. Давид Гетта танымал француз диджейі. Ол Экспо кезінде тегін концерт берген. Қазақстанда француздың танымал тұлғасын көргенім бір қызық болды. Шара керемет өтті. Көрме де қатты ұнады. Оның ауқымы таңғалдырды. Әр елдің өзінің жеке павильоны болды. Сөйтіп жүріп, болашақ жарыммен таныстым. Ол көрмеде жұмыс істеген. Кейіннен мен Францияға қайта оралып, өмірімдегі маңызды шешімдердің бірін қабылдадым. 2018 жылдың ақпанында батыл қадам жасадым. Қазақстанға көшіп келдім. Бірақ ол кезде мені ешкімде жұмысқа шақырмаған. Босқын секілді бар жоғы 2-3 сөмкемен ғана келдім. Сөйтіп, Қазақстанда сабақ бере бастадым. Білесіз бе, мен қазақ тілін өте жақсы көремін. Мен қазақ тілін азда білемін. Мен интернетте кітаптармен қазақ тілін оқимын. Қазір. Ол деген керемет екен. Біз үшін шетел азаматтары қазақ тілін меңгерген мақтанарлық жағдай. Жарайды, жарайды. Иә. Қандай кітаптар іздеп жүрсіз? Мен қазір әдеби кітаптар іздеп жүрмін. Мысалы, мен «Қарын мен тер» деген кітапты оқыған, бірақ қайтадан оқым келіп тұр. Болашақта оқуға кеңес беремін, сізге ұнайды деген ойдамын. Кейін, бұл кейін. Кейін, иә. Екі бір рахмет. Сізге де рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз.
Жұмыс күнім аяқталды. Бүгін екі сабақ өткіздім. Сіздерге мен жұмыс істейтін мектептің әдемі жерлерін көрсеттім. Әріптестеріммен таныстырдым. Енді келесі аптаның сабағына дайындалуым керек. Ал ертең сіздерге Астананың басқа жерін көрсететін боламын. I'm going to show you some unusual part of Astana. Yes, my favorite book about Astana. Астана туралы сүйікті кітабым. Негізі бұл ескі кітап, дегенмен өте қызықты. Мұнда қала туралы мәлімет көп. Book about Astana. Thing is quite old. Here we have a lot of statistics about city itself. This is one of the area where мен бұрын Астананың оң жағалауында жұмыс істегем. Мынау сол аудандардың бірі. Ертең сіздерге сол жердегі ғимараттарды көрсетем. Мәселен, Максим Горький атындағы орыс драма театрына барамыз. We are now in a very different part. Қазір Есіл өзенін кесіп өтіп, қаланың ескі ауданынан бірақ шығамыз. Астана бүкіл әлемге футуристік ғимараттармен танымал. Бірақ мұнда тарихи орындар да баршылық. Бұл Максим Горки атындағы театр. Қаладағы ескі театрлардың бірі. Тарихы 100 жылдан асады. Кезінде жұрт мұнда Уильям Шекспирдің, Сәкен Сейфуллиннің спектакльдерін көруге келетін. Қазір сіздермен бірге ескі қалаға экскурсия жасайтын боламыз. Ескерткіштер мен монументтерді көріп қайтамыз. Жүріңіздер. Елорда тарихын жақсы білетін Бенуа Астананың көрікті жерлерін көрсетіп, қалада болған неше түрлі аңыз әңгімелерді айтқанды ұнатады. Мұғалім мамандығын таңдамаса, Бенуадан жақсы экскурсия жетекшісі шығар еді. Қазір Кенесары көшесінде тұрмыз. Бұл ескі қаланың басты көшелерінің бірі. Бүгін күн суық, жел бар, қар жауып тұр. Бұл су айдайтын мұнара. Ол 50-ші жылдар салынған. Қазір мұнда ерекше стилде безендірілген мейрамхана жұмыс істеп тұр. Мұнда Төле би, Қазыбек би мен Әйтеке бидің ескерткіштерін көріп тұрсыздар. Бұл үш тұлға Қазақ хандығының құқықтық нормаларының негізін қалаушылар саналады. Меніңше, бұл қаладағы маңызды мүсіндердің бірі. Бұл мүсін әскери соттың жанында орналасқан. Біз Омаров көшесінің бойымен келе жатырмыз. Қазір жақында жөндеуден кейін қайта ашылған алаңға шығамыз. Мен мұнда мұғалім болып жұмыс істегем. Мына көше маған қатты ұнайды. Өте әдемі. Жақында ғана жөндеуден кейін қайта ашылды. Бұл тыныш жер. Еуропадағы қалалардың, Алматының да көшелеріне ұқсайды. In the summer you can see a lot of families hanging around with their children. Жазда мұнда көбі бала шағасымен демалады. Біреулер әткеншек тебет, біреулер фонтанның жанында ойнайды. Мұнда жүретін кісі қарасы қалың. Бұл ескі және заманауи қаланың тоғысқан жері. Қазір сіздерге ерекше мүсінді көрсетем. Бұл халықтар достастығы монументі. Бірнеше жыл бұрын оның ашылу салтанатына Испания королінің өзі қатысқан. Жеңіс көшесіне таяп қалдық. Сол жағымызда кеңес заманына тән көп қабатты үй орналасқан. Оң жағымызда бизнес орталығын көріп тұрсыздар. Мен мұнда мұғалім болып жұмыс істегем. Біз қаланың Целиноград болған кезде салынған ауданында тұрмыз.
Астанада 200 не 300-дей мүсін бар. Біреулерінде балалар, не ертегідегі жануарлар бейнеленген. Ал мынау тарихи ескерткіш. Бұл Әлия Молдағұлованың мүсіні. Ол екінші дүние жүзілік соғыс кезінде ағасымен бірге Алматыда тұрған. Ол мергендерді даярлау мектебіне барып, кейін соғысқа қатысқан. Бұл ескерткіш 1997 жылы батыр қыздың құрметіне ашылған. Негізі қазақтың батыр қыздары көп, бірақ біз олардың бәрін білмеуіміз мүмкін. Тарихи экскурсиямыздың соңында ескі вокзалға барайық. Ол жерде сіздерге Астана тарихы туралы айтып берем. Астананың ескі вокзалына да келдік. Оның тарихы сонау 1929 жылдан басталады. Мынау кеңес заманына тән нақышта жасалған мозаика. 90-шы жылдары темір жол вокзалын кеңейту жұмыстары жүргізілген. Мен талай мәрте осы жерден Алматыға аттанғанмын. Біз Астананың солтүстігінде тұрмыз. Вокзал қаланың шетіне жақын орналасқан. Ары қарай жүрсеңіздер, жазық дала басталады. Бұл паровоз. Астананың атауы бірнеше рет өзгерген. Негізі қаланың тарихы 7-9 ғасырлардан басталады. Ол кезде Бозоқ қонысы болған. Ол жерде көшпенділер мекендеген. Астана бұрыннан-ақ Еуразияның орталығы саналатын. Оның ел тарихындағы рөлі маңызды. Енді сол жағалауға барамыз. Сіздерге сәулеті ерекше ауданды француз орамы атты тұрғын үй кешенінен көрсетем. Бұл аудан француз стилінде салынған. Мен мұнда әріптесім Сирилмен кездесуім керек. Сіздер оны танисыздар. Қайырлы күн, Сирил. Сәлем, Бенуа. Қалың қалай. Бәрі жақсы, рахмет. Бүгін күн суық екен, е? Аяз екен. Көріп тұрғаныңдай, бұл ауданда француз стилінде салынған ғимарат көп. Ал мынау Эйфел мұнарасының кішірейтілген көшірмесі. Әрине, бұл аудан кейіпкеріміздің назарынан тыс қалмады. Мұндағы нысандар еуропалық қалалардағы құрылыстарды еске салады. Бенуа, қалай жүреміз? Шарль де Голль көшесіне шығайық. Онда шағын алаң бар. Ол жерде Францияның бұрынғы президентінің құрметіне ескерткіш орнатылған. Онда француз стиліндегі ғимарат көп. Жақсы, кеттік онда. Бұл Шарль де Голль алаңы. Бізге Шарль де Голльдің кім болғаны туралы айтып бересіз бе? Оны көбі білуі керек. Шарль де Голль әскери қызметкер болған. Ол Францияның бұрынғы президенті. Ұлтшылдарға қарсы күрескен. Қателеспесем, кейіннен жер аударылған. Лондонда тұрған. BBC телеарнасына берген сұхбатында ол француздарды өз-өзіне сенімді болуға шақырған. Шарль де Голль жақсы адам болған деседі. Меніңше ол кісінің бойы ұзын болған сияқты. Бойшаң кісі болған. Соғыстан кейін ол жаңа республиканың тұңғыш президентін айналды. Мына жерде сол кісінің құрметіне орнатылған ескерткіш бар. Ол бірнеше жыл бұрын ашылған. Бұл Шарль де Голль мүсіні. Сурет кетсейік. Кел, селфи жасайық. Thank you.
Бенуа, тоңып қалдым. Күн қатты суытып кетті. Я, рас айтасың. Қатты суық. Дәмханаға барайық. Қыста дала азынап тұрғанда, кафеде отырып, уақыт өткізгенге не жетсін. Саламат сәлем. Сәлем. Бұл менің әріптесім. Есімі Сирил. Сәлеметсіз бе? Ал бұл менің досым Саламат. Мен оны бұрыннан таним. Саламат шетелден келген азаматтармен бірге жұмыс істейді. Біз футбол ойыны секілді түрлі шараларға бірге барамыз. Бенуа really fun for Astana team football command. Бенуа Астана футбол клубының жанкүйері. Ол футбол десе, ішкен асын жерге қояды. And I surprised it when I meet in Astana arena for Ярас. Мен спортты сүйем. Сондықтан Астанадағы спорттық шаралардан қалыс қалмауға тырысам. Саламат екеуміз стадионға жиі барып, Қазақстан құрамасына қолдау көрсетеміз. Маған бұл жердің атмосферасы ұнайды. Әсіресе, далада күн суық болғанда, дәмхананың іші ерекше жайлы болып сезіледі. Мұнда француздардың дәстүрлі тәттісі круассан пісіріледі. Пиццасы да дәмді. Бүгін мен Париж пиццасын жедім. Ол Франция астанасын еске салады. Бенуа қайда жүрсе де, қазақ тілінің оқулығын тастамайды. Оны өзімен бірге алып жүреді. Өйткені білетінімнен білмейтінім көп әлі дейді. Қазақ тілін мейлінше жақсы түсіну үшін мен фонетика бойынша өзіме жазбалар жасап жүрдім. Меніңше қазақтың тілі әдемі тіл. Қазір мен ең негізгі сөздерді білем. Дегенмен мұнымен тоқтап қалмайым. Білімімді ары қарай жетілдіруге ниеттімін. Қазір бізде қар борап тұр. Астана тұрғындары табиғаттың тосын мінезіне үйреніп қалған. Ішке кіріп, ыстық бірдеңе ішіп, жылынып алайық. Бұл орын ғимараттың жоғарғы қабатында орналасқан. Маған бұл жер ұнайды. Әңгімелесіп, танығу үшін ыңғайлы орын. Маған түнгі Астананың көрінісі ұнайды. Көп рахмет. Астанада әдемі орындар көп. Ауыр жұмыс күнінен кейін шаршап тұрғанда, сондай жерге барып, достармен не әріптестермен көңіл көтеруге болады. Уақытты жақсы өткіздік деп ойлайым. Қаланың көрікті орындарына барып, жақсы адамдармен кездестік. Сіздерге бүгінгі бағдарлама ұнады деп үміттене отырып, французша «Au revoir» деп қоштасам. Біз де бағдарламамыздың кейіпкері Бенуа және оның досы Сирилмен қоштасамыз. Бенуаның қазақ тіліне, мәдениеті мен тарихына деген қызығушылығы мен махаббаты сарқылмай. Керісінше, уақыт өте келе тек арта түседі деп үміттенейік.